Сәлем достар, мен бүгін пирожки пісіремін. Екі түрлі ет пісіремін. Біреуін қуырып, екіншісін духовка пісірдім. Керемет жұмсақ әрі дәмді болып шықты. Ал сіз менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз, және бұл видеоны соңына дейін көрсеңіз өкінбейсіз. Сонымен мен бір үйде 6 адамға дайындаймын. Сондықтан 1,5 килограммдай картоп алдым. Әр қайсысын жеке-жеке тазалап, қабағынан тазартып аламыз да, жақсылап жуып. Ал сіз үйде өзіңіздің жасайтын пирожкидің көлеміне байланысты, санына байланысты етіп картоп алсаңыз болады. Сонымен мен картопты толыққанды жуып тазалап алдым. Енді кубиктап, төртбұрыштап турап, ұсақтап отырып осылай турадым дағы. Су қайнатып, қайнаған суға 7-8 минутқа қатты қайнатып аламын. Суға тұз салуды ұмытпаңыз. Картопымыз толыққанды піскенше қамыр дайындауға кірісейік. Ол үшін мен әдеттегідей тауықтарым қанша жұмыртқа берер екен? 3 жұмыртқа екен. Бізде ұры тауық болғандықтан мен біреуін қалдырдым, екеуін алып қамыр дайындауға кірістім. Сонымен ұныма дрожжи қостым, орта ас қасық, 2 қасық қант, 1 қасық тұз және 1 жұмыртқаны қосып, 3 қасықтай сұйық май құйдым. Сонымен су құйып, қалауына қарай жұмсақ етіп, қамыр дайындап аламыз. Қамырымыз орташа етіп елегеніміз жөн. Өте қатты емес, тым қатты жұмсақ та емес, орташа етіп жасадым. Сонымен қамырымызды толыққанды елеп болғаннан кейін, сындырып болғаннан кейін үстінен орамалмен жауып, немесе осындай қақпағы болса жауып, 1 сағатқа қалдырамыз. Енді келесі кезекте картопымыз пісқан екен, мен ыстық суын төгіп тастадым да, басқа суық суға тағы да салған жоқпын. Осы ыстық күйінде тұз, май, сармай салдым. Сармайды өз қалауыңызға қарай салыңыз. Мен қазір 1 ғана қасық салдым. Сосын қара бұрыш қостым кішкене. Және де ролтон деген дәмдендіргіштен қостым. Кішкене құрақтау болып кетпесін деп сүт қостым 50 граммдай. Міне менің картопымның дайын. Картоптан кейін енді қамырымызды алдық. Әдемі болып көтерілген екен. Оны мен 5 бөлікке бөлдім. Қамырды да сіз өз қалауыңызға қарай мөлшерлеп алғаныңыз жөн. Менің еңбегіме 1 лайк баса кетіңіз. Кейін өз қалауыңызға қарай қамырды мөлшерлеп кесіп алсаңыз болады. Мүмкін біреулеріңіз үлкен пирожки болған қалайтын шығарсыз, біреулеріңіз кішірек болған қалайтын шығар. Мен орташа алдым. Сөйтіп қамырымызды жайып, картопымызды салдық. Әр қайсын мәнті сияқты ұзынша етіп түйіп жасап шығамыз. Толыққанды мен жасаған пирожкемнің алдыңғы бөлігін духовка салайын деп шештім. Сонымен духовты сәл-пәл жылтып, үстіне май жақтым дағы. Сонымен пирожкелерімді бір-бірлеп орналасып шықтым. Сонымен 1 жұмыртқаның сарысын алдым да, бетіне жағып, шаймалап әдемі болу үшін бетіне жағып шықтым. Оны 180 градуста қызып тұрған пешке қойып 35 минутқа қалдырдым. Пирожкемнің қалған бөлігін майға қуыруды көрсетейін деп майға қуырып бастадым. Табамыздағы май тым қатты қызбау керек, тым баяу да қызбау керек. Осылай әр қайсын жекелеп пісіріп алдым. Мені керемет пирожкем осылай болды. Өте дәмді болды. Негізі картоптың езбесіне сәл сүтпен дәмдендіргіш қосып жіберсеңіз тіпті керемет болады. Мен сияқты сіздер де жасап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.